Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Қал жағдайларыңыз қалай? Бізде жылқыны тапты бүгін. Ана жолы 5 күн қатарынан барды ма, 6 күн барды ма, таппай келіп еді. Бүгін күн күшті болып тұр. Одан кейін боран болды. Тайыншаны бөлдік. Нұрланның да қол тимей кетті. Сиырлар келмей қалып, соларды іздедік. Сонымен, бүгін сәті түскен екен. Бүгін желтоқсанның 17-сі. Үйіріміз табылып, және Нұрлан видеосын жіберіпті. Нені, шарбақты ашып қой. Енді қазір білесіздер, күн жазда қараңғы болады уже обедтен кейін. Не деп, қараңғыда баратын шығармын деп. Сөйтіп жазып жіберіпті. Қуанып жатырмыз. Жақсы болды өзі. Нені, GPS алғызып қойдық енді соны. Алла жазса, бүгін алып келсін. Ертең тағып қоя береміз ғой. Или бүгін тағып қоя береміз түнделетіп. Ой, ана ат байланып тұр ма, байланбай тұр ма? А, байланып тұр екен. Біз мынадай қайнағамның көшіп кеткен ауылдан қайнағам, соның несін алып қалдық, атын алып қалдық. Сиыр айдауға. Біздің ат деген үйірмен кетіп қалды ғой. Ой, мынау быт тұр ғой. Мынаны қалай етсем екен? Е, ну, в общем, мынаны нетіп қой деді ғой. Ашып қой деді ғой. Ашып қоямын да, ашу керек. Ден дұрыс. Түп әкелу керек еді. Әкелем, әкелем деп әкелмей қала берді. Қайда қайда. Тарқап тарқап быт болып не болып кеткен өзі. Бүгін сиырларды ерте айдап жібердік. Кеше күн енді қатты боран болып, даланың бәрі қар түсіп өзі. Қазір мына шешіп алайыншы. Ойбай. Не істеп жүрмін десеші видеоны. Сондай болып, в общем, кеше ерте қамағанбыз. Аяз болды действительно. Негізі болашақта ойда бар. Мынау есігін астына доңғалақ істеп, дұрыстап істейтін. Шарбақты бәрін дұрыстап. Алла жазып, енді үйімізді алып алсақ. Ой, сиырлар келішті ғой уже. Ана жақта келішті. Бұл жақта келішті. Алла жазып, Қарағандыдан тағы бір үй алып алсақ. Сосын откормный салысуға қаражат бөлеміз деймін ба салуға. Алған қалауымен енді. Мына ат жынды шығып кетпес пе екен? Біреуге барып айтамын ғой деймін, мынаны қамап беріңдер деп. Қазір ана үйір келсе, қырғын болып жүрер. Че-то біреуге барып айтып келейін, ана атты қамап беріңдер деп. Сол Нұрланға айтып жатырмын, құдықтың жанынан үйімізді алып алсақ, Алла жазып, откормный салайық келесі жылдары деп. Енді 2025-ке біздегі жоспар ол үй алу. Алланың қалауымен енді ол да. Тағы бір үй алып алсақ, бала шағамызға қаладан. Сол, достар, пландармен сіздермен бөлісіп қойып жатырмын. Өзім қанап тұр ше жылқы алғанына. Көп болды ғой. Іздеп Нұрланда настроениесі болмай жүрген. Енді GPS тақсақ, қайда жүргенін бәрін көріп отырамыз. Ол да жақсы. Қазір мына жерден кім бар деп қараймын. Біреу тауып алып, ана атты кіргіземін. Сіздермен болған Асылбек Айкүміс. Лайк, комментарияларыңыз үшін көп көп рахмет деп, жан жағыма қарап тұрмын, кім тауып алсам екен деп. Мен итім байлаулы тұр. Ақылды болып үйреніп қалды. Давайте, достар, сау болыңыз.